Сәлем, каналыма қош келдіңіз. Бүгін осындай өте әдемі әрі дәмді әрі оңай жаңа жылдың дастарханына қоятын мандарин салатын дайындаймыз. Дастарханға қойсаңыз өте әдемі көрінеді, және де видеоны соңына дейін көруіңізді өтінемін. Маңызды сәттерді жіберіп алмаңыз. Бұл салатқа 4 қана зат кетеді. Піскен жұмыртқаны терканың орташа тесіктерінен өткізіп аламыз. Сырды да теркадан өткіземіз. Және де менің каналыма тіркеле кетіңіз. Тұрақты түрде осындай оңай рецепттер шығып тұрады. Келесі піскен тауық етін барынша майда етіп тураймыз. Тұз салуды ұмытпаймыз, майонез саламыз. Енді барлығын жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін теркадан піскен сәбізді өткіземіз. Сәбіз молдау болуы керек. Бұл жерде мен 2 тарелкаға дайындадым. Орташа көлемдегі 3 штук сәбіз кетті. Жаңағы араластырған салатты орташа көлемде дөңгелек жасап шығамыз. Және осындай кез келген күленканы қолдансақ болады. Сәбізді осылай салып, қасықтың көмегімен жайып шығамыз. Сәбіздің ортасына дөңгелек салаттарды салып, видеода көрсетілгендей осылай жеке-жеке жасап шығамыз. Видеода түсінікті көрсетілген. Мандарин жемісіне ұқсау үшін осылай мандариннің жапырақтарын қойып шықтым. Қараңыздаршы, мандарин жемісіне айнымай қалды, я? Әдемі көрінеді, дәмі де дәмді және ерекше. Осы салатты жасап көріңіз, ешқандай өкінбейсіз, қайта отбасы мүшелері таң қалатын болады.